Жаңа жыл қарсаңында Ақтөбеде ұзындығы 50 метрлік жүзу бассейні пайдалануға берілді. 10 жүзу жолағы бар жаңа спорт нысаны халықаралық стандартқа сай. Мұнда енді әлем чемпионаты сияқты барлық деңгейдегі түрлі спорттық суда жүзу жарыстарын емін-еркін өткізуге болады. Қазір Ақтөбедегі жүзуден олимпиадалық резервтегі мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер мектебінде 500-ден астам талантты жеткіншек бар. Олар енді жаңа бассейнді тегін жаттығып, су спортымен шұғылданады. Тек мықты жаттықтырушыларды іріктеу жұмысы ғана қалып тұр. Бұрсалай мамандар керек, жаңағы мәнерлеп жүзуден қыздар арасынан, ватерполдан, қыздар балдар арасынан тренерлер керек бізге, жаңа тренерлер керек. Енді соны алдағы уақытта сонымен жұмыс істейміз, дайындап, іздеп, тауып, жақсылап тұрып, осында жақсы командалар болады, ватерпольный командалар болады, жақсы синхронный командалар болады деп ойлаймыз.